Шығыс Қазақстанда пешпен жылытылатын жер үйлерге түтін мен улы газға қарсы дабыл қондырғысы орнатылуда. Мұндай құрылғыларды өртсөндірушілер соңғы 3 жылдан бері аз қамтылған отбасыларға тегін қойып жүр. Жазатайым оқиғаның алдын алу үшін алдағы жылыту маусымында 2500 үйге қондырғы орнату көзделген. Құрылғы түтін я газ шыққан бойда дыбысты сигнал береді. Пеш жағып отырған жұрттың қауіпсіздігіне кепіл болған қондырғының қажеттілігіне бүгінде бәрінің көзі жеткен. Сақтық шаралары өте қажет, мүмкіндік болса, әр үйде болса деген ойдамын. Неге десеңіз, қазір аяғасынан өрт шығып жатыр, өткенде көрдік балалана қайтыс болып жатқаны. Егер де осындай сақтық шараларын қолдансақ, мүмкін олар